Көлік тізгіндегендердің түсіне кіретін ураган арнайы көлігі кеше тағы да жолға шықты. Жылдар бойы салық төлеуден жалтарып жүрген жүргізушілерді анықтады. Сондай-ақ айыппұл мен алимент бойынша берешегі бар жүргізушілердің көліктері де айып тұрағына қойылды. Ураган жылжымалы кешені жылдар бойы салық төлеуден жалтарып жүргендерді анықтауда таптырмас құрал. Оның көмегімен жол патрульдік полиция қызметкерлері салық, айыппұл немесе алимент бойынша берешегі бар көлік иелерін жедел анықтайды. Бұл жолы жол сақшылары қалалық мемлекеттік кірістер басқармасының және жеке сот орындаушылардың аймақтық палатасының мамандарымен бірге кезекті рейдке шықты. Маған берешегім бар екен туралы ешқандай хабарлама келген жоқ. Қарыз екенімді білсем, бірден төлейтін едім. Салық бойынша берешегім бар екен бүгін жол сақшылары тоқтатқанда бірақ білдім. Жыл басынан бері ураган автокешенінің көмегімен берешегі бар 252 жүргізуші анықталған. Соның ішінде 240 көлік иесі сот шешімі шықса да қарызын өтеуге асықпаған. Олардың көліктері айып тұрағына қойылып, 344 миллион теңге бюджетке өндіріліп алынған. Авто ураган комплексімен апта сайын департамент госдоход дейміз, солармен жаңа сосын департамент экономикасы следін солармен бірлесіп, апта сайын жаңа рейд ұйымдастырылып тұрады. Яғни автокөліктердің арест, задержание дейміз, ұстауымен шектеу қойылғандар автокөліктердің бәрін анықтап, ұстап, соларды жаңа тәркілеумен сол бойынша жұмыс істейміз. Шаһарда көлік, жер және мүлік салығы бойынша қарызы бар тұрғындар қарасы қалың. Дәлірек айтсақ, 73 мың адамның жалпы берешегі 464 миллион теңгеге жеткен. Соның ішінде 106 миллион теңгесі өсімпұл сомасы. Мамандар тәртіп сақшыларының көмегімен ескертуді елемеген мүлік иелеріне қатаң шара қолдануға мәжбүр. Ағымдағы жылдың шілде айынан бастап, мына өсімпұлды есептен шығару науқаны жүріп жатыр. Егер салық төлеуші салықтың бері жағы бар салықтың жалпы сомасын өтеген жағдайда, өсімпұл сомасы 3 жұмыс күнінің ішінде автоматты түрде есептен шығарылатын болады. Бұл үшін салық төлеушіге салық басқармасына келудің ешқандай қажеті жоқ. Мына жалпы сомасын төлеген жағдайда есептен шығарылады. Тұрғындар салық бойынша берешекті е-салық мобильді қосымшасы арқылы үйде отырбақ өте алады. Айта кететін жайт, жеке тұлғалар үшін көлік салығын өтеу мерзімі 31 желтоқсанда аяқталады. Мерзімінде төлемеген жағдайда 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап негізгі берешекке өсімпұл қосылады. Динар Жұмабекқызы, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.